жаңадан сайланатын әкімдердің білімі жоғары тәжірибесі мол халыққа жақын болу керек қарағанды облысындағы сайлаушылардың халыққа қойып отырған талап осындай орталық сайлау комиссиясының төрағасы нұрлан әбдіровпен кезескен қарағанды қаласы мен ақтоғай Асақаров ауданының тұрғындары ойларын ашық айтып пікір алмасты қазір жастардың электраттық белсенділігі артып келеді олардың еліміздегі саяси үдерістегі қатысуы да көңіл қуантады сондықтан орталық сайлау комиссиясының төрағасы нұрлан әбдіров жастармен де кездесті облыс орталығынан ең шалғайда жатқан ақтоғай ауданының халқы да өз әкімін сайлайды мұнда он сайлаушы тіркелген әзірге әкім болуға ниетті үш кандидат бар сайлауға байланысты ә, олар не күтіп отырғандарын және аудан әкімі қандай болу керек ол кім болу керек оның қандай ә, оның алдында қандай талаптар болу керек қандай талаптарға сай болу керегін және де өте бір үлкен деңгейге көтеріп тастады талаптарын білімділігі жөнінде тәжірибесі жөнінде таза ниеті жөнінде қарашаның бесі күні қарағанды облысы бойынша үш әкім сайланады приозерск қаласы мен ақтоғай және осакаров ауданының 38 мүмін астам тұрғыны өз таңдауларын жасайды әзірге үш өңір бойынша тоғыз кандидат келген, бірақ бұл сан өзгеруі мүмкін құжат қабылдау бесінші қазанға дейін жалғасады